Қазаққа керек кәсіп көп. Әркім өз қолынан келгенін өрнектеп бизнестің баспалдағынан көтерілудің жолын іздейді. Ал соңғы жылдары кәсіп атаулының үлкен бір бағыты пайда болды. Ол ұлттық санаға негізделген бизнес. Қымыздың құрамындағы сыдарумені сиырдың сүтімен салыстырғанда 10 есеге көп. Қымыз құрт ауруына және буын ауруына ем. Егер сізді ұйқысыздық дерті болса немесе басыңыз айланып жүрсе де оған қымыз көмектеседі. Біреу білсе, біреу білмейді, қымыз көкжөтелдің де алдын алады. Ассалаумағалейкум көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін қазақтың ұлттық сусыны қымызды қалай табысты кәсіпке айналдыруға болатынын айтамыз. 90-шы жылдардың басында тоқырап қалған қоғамның ортасынан кәсіптің көзін іздегендер үлкен жылдамдықпен өсе бастады. Сәуле есімді бүгінгі кейіпкеріміз де қиындықты көп көрген, біраз жыл төсек тартып жатып қалған. Бірақ жеңілмес жігері оны жаңа белестерге сол жылдарақ бастап кетті. Мен бір 7 жылдай төсек тартып алып жаттым. Өте үлкен аурумен ауырдым. Содан кейін есіне алынған осы әйгерім Әлмерек көшесі 91-ші үйде жаңағыдай жолдасым малмен әлінші жүрді. Омыртқа сауырғанға салмал жақсы екен, қымыз жақсы екен деп бие байладық. Содан жаңағы биені сауып, жаңағыдай саумал ішіп, қымыз ішіп, кішкене бір жақсарғанда бір жолдастарымыз келіп қалжыңдап күлді, сен кешкеден ауырдым деп отырма, сатсаңшы осы. Сен бизнесмен бол деп оны ешқашан да одай бір сату, алу дегенді білмейтінмін. Бабадан қалған іс болған соң бие байлауды әр қазақ меңгереді деп ойлайтындар қателеседі. Жылқы да жанын сала жақсы көрген адамға құтаяды дейді. Сәуленің негізгі міндеті қымыздың дәмін келтіріп, саумалды салқында бүлгермей тарату. Ал қалған сыртқы жұмыстардың барлығымен отағасы өз айналысады екен. Енді қымыздың бұрынғы бағасы мен қазіргі нарықтағы құнына тоқталайық. Ол кезде біз литрін 500 теңгеден саттық. Қымыздың литрін 500 теңгеден саттық. Саумалдың да литрін 500 теңгеден саттық. Содан кейін жолдасым ары-бері есептетті. Саумал сауғаннан кейін 2 сағат сайын саулады. Малға жем беру керек екен. Жем сатып аласың, шөп сатып аласың. Құнарлы жем мен шөп болмаса мал сүт бермейді екен. Сол құнарлы шөп пен жеммен жаңағыдай жем өте қымбат. Сөнген енді қаншадан сатсақ екен, халықтан ұят дейміз ғой. Енді бірақ та ұят болғанымен бізге не болып еді деді. Сөнген саумал алып жүрген, жаңа ауырып жүргендермен ақылдастық. Халық айтты: «Ойбай, сіздер саумай қамаңыздаршы, мейлі қанша теңгеден болса да біз аламыз». Сон біз ары-бері есептедік те, рабочийдің ақшасы бар, несі бар деп, сонымен кәсібіміздің орта деңгейін айтып едік. Үлкен кісілер осы жерде кәдімгідей бір жиналыс асқандай өздері бәрі жиналып, қысы жазы бір баға бізде. Мысалы, қыстың январь-декабрьде бәлен теңге демейміз, сол 600 теңгеден сатамыз. Мысалы, бір бас сауынды биенің құны қазіргі нарықта 350 мың мен 400 мың теңгенің шамасында. 700 мың теңге шығындап, 2 сауынды бие сатып алдыңыз дейік. Биені әр 2 сағат сайын сауатынын ескерсек, бір биені күніне 7-8 рет сауып алуға болады. Әр сауғанда жарты литр жинайтын болсаңыз, күніне 2 биеден орта есеппен 10 литр қымыз аласыз. Енді есептейік. 10 литр қымыздың бағасы 6 мың теңге. Бұл табысты бір айға көбейтсеңіз, айына 200 мың теңгедей табыс табасыз. Ал егер жылқы саны көп болса, сіз ешқашан ұтылмайсыз. Әрине, қызметкерлердің де жалақысын ұмытпаңыз. Мысалы, мен өзім жұмысшыны өте бағалаймын, өйткені ол жұмысшы мен сенің жұмысың жүреді. Мысалы, жұмысшы риза болса, ақша кіреді. Сол үшін мен жұмысшыма малдың санына қарай төледік. Мысалы, 10 бас, 15 бас болса, біз 100 мың теңге төледік. Тамағы бізден, жатын орны бізден, жаңағындай арғы бергі тағы жұмсалатындар бізден, тамақ пісіріп жүрген, жаңағындай тамақ тасып жүрген, мына пол жуып, өйтіп-бүйтіп, барлық көмек істеп жүрген, бәрі 120 мыңнан зарплата алады. 120 мың, 100 мың көлемінде зарплата алады. Өйткені таңның атысы, кештің батысы жұмыста жүреді. Жақсы табысты қымызхана ашу үшін қала ішінде немесе сыртында жер теліміңіз болуы шарт. Ал қоражайды қалай салуды қазаққа үйретпей-ақ қояйық. Қымызхананы қазақ үй үлгісінде жасаған дұрыс, немесе сол
киіз үйдің өзін жайнатып, шаңырағын тіктеп жіберсеңіз құбағып. Сосын сізге ыдыстар керек. Ұлттық нақышқа сай келу үшін біраз шығынданасыз енді. Бүтіл осы бір қазақ үйге жарайтын ыдысты маған басып берді. Одан кейін мен жұмысымды жүргізіп, шетінен жаңағы қарызды шетінен жауып құтылып отырдым. Енді жета бір ол кездегі доллармен бір 15 мың долларды құрады ау деп ойлаймын. Сол бүткіл шыққан ыдыс аяққа, осы жердің ішіндегі ыдысқа кеткен, ана қазаным бар, мен бар дегендей қазақи нәрсеге өте қымбат болады. Қазақы нақыш қаншалықты қымбатқа түскенімен соншалықты ақталады дейді кәсіпкерлер. Өйткені бүгінгінің тұтынушы қазағы өзін нағыз көшпенді бабасының ордасында отырғандай сезінгісі келеді. Сондықтан сезімдер үшін ақша төленетін уақытта сізде барлық үдеден шыға білу керексіз. Ал мәзір дейтін әлемнің мәні мүлде бөлек. Мен енді өзім қазақи нақыш болғаннан кейін басқа тамақ араластырғым келмейді. Өзіміздің қазақи дәстүр жаңағы қуырдағымыз бен жалқының сірнеміз жаңағы бауырсақ. Одан кейін енді анда мында бір беш бармақ жөндейміз. Басқа тамақ араластырмаймыз. Мынандай үлкен жер қазақи жер болғаннан кейін. Жарнама мәселесі бар. Мәселе деп мән бергеніміз бекер емес. Себебі бүгінгінің бизнесі осы жарнаманың жарғақ құлағына ғана ілініп тұр. Болмаса банкрот болуға бес қадам. Сен жарнама беріп көрмеппіз. Бірақ та өшерге келген жігіттер түсіріп алып, солар беріп жатады. Үнген банкте істейтін жігіттер келеді, айтады, тәте, Инстаграм деген болады, не болады, соған беру керек. Сіз міне қымызханада жоқ болып тұр. Неге сіз мына бермейсіз дейді. Ал енді біз соны өзім білмеймін, енді ондай бүйтіп жаңағындай дабыра салып, мен мынаны ашып жатырмын, мен мынаны бүйтіп жатырмын деген өзіме ұнамайды. Бізді көтерген де халық, сол өшірден кіріп шыққан ел жұрт. Өте кейде бір жерден оқысынан көріп қалсам, ой, қымызханадағы тәте деп сөйтіп жатады. Сонда енді соған ризамын. Енді жарнама деген сол ма деп ойлаймын. Сәуле ханымның жарнамасы халқының махаббаты, жұмысының адалдығы мен асының дәмділігі шығар. Ел құлағы елу, бірінен бірі естіп ақ, еселеніп келіп орта толтырып жатқан болар. Бірақ замани жарнаманы қолға алса, бұдан да жақсы болар ма еді. Бар пайымы адамгершілікпен қанаттасқан, ардан аттамайтын адам жолындағы жамандықтың өзін жақсылыққа жориды емес пе? Бір жылы біздің қорадан 6 бас жылқымызды алып кетті, сол кезде мен айттым. Әй, біз биыл дұрыс садақа бермегенбіз ғой, енді алса алсын қайтесің деп қойдым. Болды. Енді жолдасым айтады, сол жылқыларым жақсы еді, сол жылқыдан кейін жылқы дұрыс келмеді дейді. Бірақ та енді жылқыға қызықпасаң, жаңа дұрыс жылқы келмейді екен. Содан біраз уақыт жолдасым малға қарамай қойды, дұрыс жылқылар алынды. Сон кейін осы қайтадан мойнын бұрып еді, жоқ, жақсы, қазір Құдайға шүкір. Бұл кәсіптің пайдасы жайында, оны қалай жүргізуге болатыны жайында айттық. Біз тек ойға бастама береміз. Бизнес жоспар сіздің құзырыңызда. Кәсіп ашамын дегенге тегін көмек беретін жандар жоқ әлемнің әдемі қызғалдағы іспеттес Сәуле ханымның да өз ұстанымы бар. Осыдан бір 4 күн бұрын бір жігіттер келді, өздері намаз оқитын, сондай бір намазхан балалар. Бір шет үш жерден постоян тамақ ішеді, қызығатын. Сол балалар сұрап кетті, тәте, біз өстіп осындай ашайық деп едік, қалай деді. Мен қуандым. Айттым, Алла жар болсын, өте жақсы, ақпен айланысыңдар, бұл өте жақсы деп. Егер керек нәрселерім болып жатса, құшалат болсыңдар, көмектесейін дедім. Мен өз басым, мысалы, өте қатты бүйтіп, тықыршып, мысалы, келген адамдардан тек қана ақша алу үшін ойламаймын. Мысалы, осы жерге 20 адам кірсе, кейде ойлаймын, соның оны былай кіріп шыққан қонағым болады. Алла өзі берем десе береді екен. Мен соған тауба деймін, шүкір етемін. Шешем марқұм айтатын, сен беруің керек, саған Алла береді. Сол бір қалыптасып қалды. Мынадай зәулім қымызханаға бұл адамдардың бір күнде қолы жеткен жоқ. Төгілген тер мен төзімді еңбектің жемісі бәрі. Екі қыздарын қатар тәрбиелей жүріп жинаған аты бар, абыройы бар. Сондықтан қымыздың өзін білмейтін адамдарға сату қауіпті дейді олар. Тәте, мен бір жерден точка ашып едім, сізден қымыз алып сатайын. Мен айттым, ол болмайды, өзім бие байлап сат деп. Ондайларға мен сатпаймын. Ол аппаратта жартысына су қосады, жартысын сатады. Соның бойын қайты қаяқтық ана мөлдір қымызханасы деп айтама деп, ондайға сатпа. Болашақта өз жерге бір қазақ ауылы деп бір жаңағындай ат қойып, нерге алтыбақан қойып, жаңағындай қазақтар келгенде, бізге шетелден көп келеді, Италиядан келеді, Франциядан келеді, Франциядан келіп жатып саумал ішіп кетеді.
таза дейді. Қымызқана ашам деушілер, ақша жасайдым деп ашпасын, соны жақсы көру үшін ашсын деп айтар едім. Жылқыға оң жағынан ақ отыра салатын ұрпақ өскен ғасырда ақтың көбейгені, қымызқананың көбейгені қуантады. Айтпақшы, құлақ қағыс болсын. Жыл сайын наурызда ақ пен көже тегін екен бұл жерде. Бір күнде 100 литрге дейін қымыз саудалайтын осындай орталыққа айналу үшін не істеу қажет екенін білген боларсыз. Бағдарлама соңын ақтан берді жыраудың мынау бір шумақтарымен қорытындылайық. Аурудан асқан жан барма, жылқыдан асқан мал барма, биенің сүті сары бал, қымыздан асқан дәм барма. Бие сүтін саудалап қалай бизнеске айналдыруға болатынын айттық. Әзірге сау болыңыздар, жұмада жақсы бастамалармен жүздесейік.